Аңызды да құрметті отандастар, 11 қаңтар 2021 жыл, сағат Астана уақытымен 21:40. Мінекей кезекті тікелей эфир осы жаңа жылда. Мына елімізде өткен жақында мәжілісте сайлауға байланысты, маңызы аса зор оқиғаның қорытындылары десем болады. Кеше сайлау өтті. Енді біраз азаматтар бір оң нәтиже күтті, бірнәрсе өзгеріс болады ғой деп, Назарбаев жығылып қала ма деген сияқты, ондай болған жоқ, бәріңіздер куәсіздер. Назарбаев орында қалды, бұл нәтиже заңды нәтиже деп санауға болады, заңды қорытынды. Закономерный итог дейді, ұрша айтқанда мінекей. Басқаша болуда мүмкін емес еді. Себебі Назарбаевқа қарсы мынау оған оппоненттері, яғни біз оппозиционерлер ешқандай бір нақты жоспарды былай келісіп құрған жоқпыз, және де шығарған жоқпыз. Мінекей. Сондықтан мына нәтиже мен ойым бойынша заңды. Мен осы бірінші желтоқсан күні жаңа үндеу жасағам, сонда жаңа жылмен құттықтап, сіздерді құрметті отандастар, құрметті достар, сонда айтқаным бар. Мынау алдағы 13 қаңтарда болатын жоспарланып жатқан сайлауда мен ешқандай үміт көріп тұрған жоқпын жаңағындай өзгеріс болады деген. Сонда айттым, мынау себебін мен басты мына оппозиция басын біріктіре алмады. Бұл жөнінде мен 2 жыл жұмыс жасап жатырмын. Мынау мақтанған емес, тағы да біреулер бір нәрсе айтса, мынау мақтана берді ғой, бете берді ғой дейді. Ағайын, бұл жерде біз деген не мындай өте маңызды мәселені талқылау керек, анау разбор полетовтегі болады ғой, мысалы ұшақ құласа, содан кейін не себепті құлады, оған қандай себептер болды, болашақта қандай былай қателіктерді қайталамас үшін деп жұмыс жүргізу керек. Мынаны да қазір мен сіздердің көзінше сараптап көрмекшімін, жұмыс жүргізіп не үшін мындай нәтижеге біз жеттік, не себепті мынау Назарбаевке тағы да мүмкіншілік бердік осылай ұрлап билікті қолға алу. Мен ең басты мінекей мына мәселе деп тұрмын. Оппозиция дайын болған жоқ, дайын болмақ түгілі мына столға да отырмады. Өздеріңіз куәсіздер, менің менделерім бар. 2018 жылы шақырдым, жаңағы құрылтай жасатып, кейін өкпелеп айтқаным бар, мынау 90% оппозицияда жүрген азаматтар оппозиция емес, олар жай фейк деп. Оған қарамастан биыл да былтыр тағы да кешірім сұрайтындардан кешірім сұрап, жаңағы мамайым бар, басқасын бар, ағайын басымызды қосайықшы, отырайық, талқылайық, бір мына Назарбаевқа қарсы ортақ шешім, нақты бір ақылдасып алайық та ойлап табайық, сосын оған жаңағы соққын берейік та шығайық дегендей. Бірақ бұлар естімеген сияқты отырды, сөйтіп мінекей нәтиже осындай болды. Тағы да айтам, бұл заңды нәтиже, басқаша болуды мүмкін емес. Ал ең басты мына неге мынау болған деймін, енді бәрі мынау оппозицияға өзі кішкентай ғана оппозиция мүшелеріне жүктеуге болмайды. Ең басты мынау мәселе, проблема Назарбаев осылай билікке ие болып тұратын, былтыр президент билігіне басып алды, ұрлап, заңсыз, бәріміз көріп тұрмыз. Биыл мінекей мәжілісті басып алды заңсыз тағы да. Бұған себеп мынау біздің халқымыз, мынау толық бейсаясат, саясаттан тыс, саяси өмірге қатысудан бас тартқан, және де саяси сауатсыз халықтың көпшілігі. Оны ешкім ренжімесін, ол деген біз деген мысалы дәрігерлер бірінші анау адамды емдерінің алдында диагнозын қояды да, сосын сол диагноз қойғаннан кейін емдің жаңағы тәсілдері бар, бекітілген, тағайындалған, сонымен жұмыс жасайды. Бізде қазір соны жаңағындай, мысалы мен кейде сөз айтам, біреулер соны қатты сөз деп есептейді да, намыстанады, ренжиді маған. Мен де
Hakikat degen aşı bolat ya, onu men sizde bäriniz de bilesizler ya. Sonuqtan biz degen kadir bir-birimizge renjimi, öpkelemi, kateliklerimizde tapkanımız jön, ya oy baylay bermey, bılay bılay dep ya bir-birimizge janağa qara jaqıp pa, әлде biriwde kina qılıp pa, mäsele oda emes, biz degen kadir mınau bolğan jağdaydı mäselen ne sebep bolğan anıqtauımız kerek ta, sosın bunun emin tabuımız kerek. Сөйтсек қана біз неге бір оң нәтижеге жетеміз неге? Міне саяси сауатсыз тек қана қарапайым халық емес, ал мынау сирек-сирек өзі шығып атқан мынау саясат алаңына оппозицияның ішіндегі белсенділер өздері де біразы өкінішке орай саяси сауатсыз. Осы саяси сауатсызды халықтың саяси сауатсыздығын және де мынау белсенділердің саяси сауатсыздығын пайдаланып Назарбаев өзіміз қой арнайы адамдар бар жаңағы администрация президенттігі президент әкімшілігі ішкі саясат бөлім басшылары аймақтарда облыстарда және де КМБ-ның басшылары да енді бүкіл бір сыбайласқан топтың бір командалары бар ғой иә солар осыны саяси сауатсыздығымызды пайдаланып өздеріңізге солай жаңағы жұмыс жасатқызып жатыр иә қарасыз мынау 5 жыл үнсіз отырып та партия деген жаңағы фейк партиялар бір ай бұрын қараша айында шыға келді өздерінің мүшелерін көрсетіп жаңадан адамдар алдық дейді соның ішінде бір 20 шақты журналист кіргізіп қойды ішіне сол бір айдың ішінде мінекей қарашаның ортасынан бастап аяғынан 90 аяғына дейін тартылдатып жаңағы үгіт насихат жүргізіп халықтың құлағына лапшаны іліп мынау партиялар бар сияқты болып көрсетіп сөйтіп үгіт насихат жүргізді ал енді Назарбаев қазақты жақсы нетіп алған ғой мінезін жақсы біледі бірінші рет мен айттым ғой біздің аузымызға қарап тұрған сенгіште момын халық деп осындай біздің ақ көңілімізді пайдаланып құлақтан лапшаны іліп осылай бір айдың ішінде жаңағы жұмыс жүргізіп 20 журналист оның сыртында да журналист емес жаңағы қай болса да саясаткер тілге шешен ғой халықты алдап сулап осылай жүргізді әрине мінекей мен бақылап тұрмын бұл жерде не көңіл аударады не қазір сеніп жатқан адамдар да аз иә бұларға бірақ қалай болса да адамдар немқұрайлықпен қарайды иә бұл жөнінде мен бірінші рет айттым иә біз өздерінің болашағына мынау балаларының болашағына енді мындай шаршаған шығар иә бәрі мынау жалыққан 30 жылдың ішінде осы өтірік алдау тек қана Назарбаев қана емес оның жаңағы бандың мүшелері мынау саясаткер сымақтар фейк оппозиционерлерді үлкен жаңағы халықтың рухын сындыруға үлесін қосып жатыр иә осы себептен мен біраз жұмысымды неге нетіп жатырмын еңбек жасап жатырмын әшкерелеуге мынау фейк саясаткерлерді әшкерелеуге кейбіреулері түсінбейді мынау ержан ешкімді жақсы қылып жақсы көрмейді бәрін жамандай береді деп мен бәрін жамандамаймын ағайын иә мен тек мынау фейк оппозиционерлерді қайсысы мына жүйеге қызмет жасап жатыр алдап сулап ана Қосанов сияқты кезіндегі досқошым ағамыз қанша жыл бірінші 20 жыл ма жүрді ғой жаңа ұлт тағдыры деп қазақтың ұлтшылын көрсетіп өзі соның ішінде Айдос Сарым деген бар иә кім Расул Жұмалы қандай себептен олар жолдан тайып кеткенін өздері біледі иә және де олардың кураторлары біледі бірақ кезінде дұрыс халық мұң мұқтажын айтып шығып осылай күресіп түбі аяғы жолдан тайып кетті да мына жүйеге қызмет жасап кетті бұларды неге әшкерелемес әшкерелеу керек себебі алданбасын деп сол жолмен жүрген мынау мамай да басқалар да иә мінекей жаңағы бір айдың ішінде спектакльдерін орындап халықты шақырып сайлауға иә бірақ халық келген жоқ енді бәріңіз де куәсіздер әрі кетсе 25% осы еліміздің халқы сайлауға қатысты оны былай не бәрі көріп тұр иә жаңағы кешегі мынау нелер фейсбукте көрсетіп жатыр кешке дорба дорба қапшықпен таси бастап жатыр иә таңертең кешке дейін сайлауға ешкім келген жоқ сосын анау бақылаушыларды бәрі шығарып тастады да қапшық қапшықпен кіргізіп жаңағы потасовка жасады мына енді сайлауға жаңағы оппозициялар келсе
келісе алған жоқ. Бұлай ортақ жоспармен шығамыз деп, иә. Төрт жоспармен шықты. Бірінші жоспар енді бәрі есіңізде, бойкот жасаймыз деді біраз топ. Енді бұлай бойкот деп айтып отыр, иә. Білетіндер сол шығар. Бұл жерде мен бұл азаматтарды, бойкотшыларды саяси сауатсыз деймін, иә. Себебі өздері де түсінбей жатыр, өздерінің жоспарларды. Бойкот деп шықты, ал қандай нәтижені көздеп жатыр? Мынау сайлауды тоқтатты ма? Әлде Назарбаевтың жаңағы жоспарын жүзеге асыруға кедергі жасады ма? Жоқ, ешқандай іштен жасаған жоқ. Жай хайп жасады, ана мамай көрдіңіздер, иә. Бір 15 адам ба қасында болып, таңертең кешке дейін жаңағы бір рота ОМОН қоршауында күзетінде болып тұрып, иә, хайп жасап, иә, бір 20 шақты ма журналистер бар, мына соны тікелей эфирде жүргізіп, иә, хайп жасады. Соның сыртында өздерінің кәдімгідей мақтанып, мінекей біз 8 сағат, 9 сағат аязда тұрдық деп, иә, соны мақтанып отыр. Қандай нәтижеге жетті? Тағы да ешқандай нәтижеге жеткен жоқ, бірақ нәтиже хайп. Тазанау байғыс кім? Ермахан Ибраимовты шамасы көкелері айтқан, барып мынау мамай мен тағы спектакльге қатыс, жанжал жасады сол жерде деп, иә. Онда хайп қылып неке олимпийский чемпион мамайға кедергі жасап жатыр деп, иә. Жай буря в стакане дейді, иә, мынау стакан ішінде сондай бір сөз бар, иә, стакан ішінде суды бұлдырлатады да, кәдімгі үлкен камерамен түсіреді де, мінекей не болып жатыр, цунами болып жатыр, мінекей су шашылып жатыр деген сияқты. Осындай, иә, ісі. Екінші жаңағы жоспарымен кіргендер ол бақылаушылар. Олар да мынау жаңағы бойкот сияқты нақты мақсаттары жоқ. Бір ай бойы өздеріңіз куә болдыңыздар, мен бірнеше жаңағы бақылаушылардың басшыларымен пікірталастырдым, айттым, ешқандай нәтиже бермейді сендердің бақылауларың, жол бермейді. Былтырғы жасаған қателіктен биліктер қайталамайды. Мында бір сылтау табады, бақылаушыларды кіргізбейді дедім, иә. Жоқ деп олар кеудесін қағып, жаңағы бақылаушылар қазір біз барамыз, иә, бақылаймыз, сосын жоққа шығарамыз деп, иә. Жоққа қалай шығарады? Біріншіден барылған жоқ. Кеулер барғандар бар, жаңағы мөрмен жаңағы басылған нелер бар, шетпен, иә. Көрініп тұр, Нұр Отан 40% ғана жинады дейді. Мен оның басында айттым, сендер оны аласыңдар жарайды, бірен серен, иә, 10 штук па, иә, қанша пара, 20 мейлі. 10 мың сайлау учаскі бар ғой. Анау циктің жаңағы жинайтын жерге бәрі сендерге оны жеткізбейді, жинатқызбайды. Шығарасыңдар 20-сын көрсетесіңдер, бірақ нәтижені оларда дайындаған, бәрін шығарып қойған, Нұр Отан 71 ма 72% алады дедім, иә. Болған жоқ. 30 мың бақылаушы шығарамыз деп, иә, анау Нарымбайын жүрді, кеудесін қағып. Не болды? Мінекей бүгін 11-і, кеше шығарамыз деді, бүгін шығарамыз деді. Ешкімді шығарған жоқ, біреуі де жоқ. Шулады, шулады, тағы да буря в стакане жасады, шулатып, иә, кетті. Қазір біреуін де табамайсың, үнін шығармайды. Мінекей. Енді үшінші жаңағы тәсіл күресін, умный голосование дейді, ақылды сайлау. Енді ол идея дұрыс, иә, мен жаны бар. Мынау бір партияны қолдап, сол жаңағы мейлі биліктік болсын деп, иә, соған дауыс бергізіп, сосын Нұр Отан дауысты жаңағы өзіне Нұр Отанға заңсыз жазып жатқанда халық наразы болады да, шығып халық мынау бейбіт түрде жығады деп сондай жоспар болды. Енді мен оны сынға салғаным бар, ашық айттым, иә, Мұхтарға да, мен Мұхтарды қатты сыйлаймын, иә. Бұның енді ой жоспары болды, жаңағындай мақсаты, осындай жоспарланған несі бар. Бірақ жүзеге аспайтын мен айтқанмын, иә. Себебі кеш болды, қарашан аяғында ғана жарияланды, ешкім естіген жоқ. Ол сосын қиын, сложный дейді, иә. Міне, ал енді төртінші бір не тәсіл, оны мен өзім жариялағам, естігендеріңіз бар шығар. Мен оны 2 жыл бұрын бастадым, иә. Партия ашайық, иә. Осы партия ашамыз деп, осы идеяға адамдарды, партия ашу емес, партия ашу
процесін бастайық. Халықты жинайық, иә. Халықты жинайық, партия ашамыз деп. Сосын осы идеяда консолидация жасайық деп, иә. 4-ші 90 күні мен бұл жұмысты бастадым. 4-ші 90 күні бастадық та, жаңағы Шымкентте бір топ белсенділер бар. Олармен келісім болған жаңа Нұржан Мұхаммедов басқаратын. Бірақ 16-ші 90 күні бұл Нұржан жолдан тайып кетті. Тек қана Нұржан емес, я өкінішке орай менім өзім ниеттес азаматтарым, менімен жаңағы бірге жұмыс істеп жатқан Еркін Қазақ мүшелері де сатып кетті. Я сатып кетті. Мынау КМБ-ның арындатушылары кіріп кетті де, түбі менің де жоспарым жаңағы сәтсіз аяқталды. Өкінішке орай 22-ші 90 күні бұл жөнінде белгілі болды. Жоспар қандай болды? Жаңағы халықты жинап, бірінші мақсат халық жинап, мынау сайлауға жол бермейміз деп сайлау учаскелерінің алдында митингтер өткізіп, сайлауға өткізбеуге әрекет қолдау керек деп ой болды. Екінші, мәжбүрлету керек, мынау халық таңдау партиясын тіркетеміз деп. Үшіншісі, сайлауды кейінге жылжытып, сайлауға қатысып, билікті қолға алу. Міне, толық жаңағы мақсат анық, басынан аяғына дейін көрсетілген. Бізге керегі не? Жай, мысалы, мынау байкот деп атыр, байкот жаңағы бақылаушылар деп атыр. Бірі жарты жолдың жұмысын жатқару емес, толық, я, мына жүйені жығу керек па? Сол жүйені жығатындай жұмысты біз жоспарладық. Өкінішке орай сәтсіз аяқталды. Бұны мен кейін, я, тағы да не жасайым жұмыс, жаңағы разбор полетте түсіндірем, бұны артында кім тұрған, я, қандай күштер тұрды, қандай тұлғалар тұрды, я. Мінекей, мынау негізінде халық таңдау партиясы бұл бір күндік әрекет емес. Мысалы, жаңағы үш айттым ғой тәсіл күресін. Мынау басқа азаматтар жариялаған бірінші байкот деді, бақылаушылардың жаңағы жұмысы деді, үшінші ақылды сайлау. Олар бірақ күнге, жарты күнге жоспарланған. Мінекей, кеше 10-ші қаңтар бітті, жұмыстары бітті. Кеше бір блогер жазып жатыр, енді келесі сайлауға дайындаламыз дейді 5 жылдан кейін. 5 жылда біз деген не боламыз? 5 жылда біз жұрдай боламыз ғой 5 жылда. 5 жыл деген не? Мен мынау 90-ның басында айттым, мынау 10-ші қаңтарда ештеңе шешілмейді. Біз дайындалуымыз керек мына жүйемен күресуге, нақты күресуге. Мына идея халық таңдау партиясы әлі өзінің рөлін жоғалтқан жоқ. Бұны әлі мен қазір мыналарды әшкерлеймін, мына арандатушыларды, сатқындарды, сосын бұл жұмыс жалғастырамыз. Мысалы, бұл идея ертең де, бір айдан кейін де актуальны, екі айдан кейін де актуальны, халықты бір тудың астына жинау, осындай арызбен мысалы. Және де мынау арыз, бәрін көріңіздер, бұл хат жазылған, біз халық, Қазақстан халқы партия ашқымыз келеді, өзіміздің мынау нақты партия, халықтың партиясы, бұл жөнінде мәліметіміз жаңағы Америка конгресін, басқа да батыс елдердің басшыларын деп. Мынау осындай қол жинауымыз керек еді біз. 1 миллион көктемге дейін ба, жазға дейін ба. Я, бұл нақты жұмыс, тоқтамайтын жұмыс. Бұны ертең қолға аламыз, амандық болса. Мінекей, осындай қорытындысын шығарайын деп, я, бұл жерде жаңағы айтқандай, ең басты әрине біздің халқымыз өкінішке орай осындай саяси сауатсыз. Мінекей, саясатқа мүлдем қызықпайды, саясаттың басын тартқан, шаршаған. Бірақ оған қарамастан менің ойым жұмысты жалғастыру керек. Сол себептен мен ниеттес азаматтарға үндеу жасаймын. Рухымызды түсірмейік, қолымызды түсірмейік, маған хабарға шығындар. Мына халық таңдау партиясы деп идеямен жұмысты тағы да жалғастырайық. Ең басты бұл жерде мен жұмыс жүргіземін қазір тағы да әшкерлеу. Себебі бұл жерде менің жаңағы ойлап қоймаңдар, Ержан жаман мінезі, тағы да біреуді көре алмайды, жамандай береді деп жоқ. Біз мына арамыздағы сатқындарды әшкерлеуіміз керек, халық оларға алданбау керек. Сол себептен, мысалы, Мамай сияқты хайпа жырлар, басқа да азаматтар, тұлғалар. Кейбіреулер өздерін жаңағы оппозиционерім дейді, біреулері ұлтшылмын деп, анау кім дос қошым ағамыз сияқты жүр, халықты алдап сулап.
Ne üçün aşkerliyim? Себебі, мына саясатпен қызғатын, саясатқа мінекі күшін беріп атқан, жанын беріп атқан азаматтар бар, жоқ емес. Сол Мамайға да сеніп жүргендер бар, басқа да жаңағы не ұйымдарға сеніп жүргендер бар. Бірақ сол Мамай сенім артатын адам емес. Клоун, фейковый. Мінекі, сондай адамдарды әшкерлеу керек те, мына нақты өзгеріс қалайтын адамдарды нақты жолға, жоспар жер бар неге ұйымға шақырып, бір турнасында біз басымызды қосып, күресті жалғастыруымыз керек. Мен өзімді айтып атқан жоқ, мен сіздерге, құрметті достар, мені бүйтіп сайланды бір партияның басшысы қылып па, не болмаса бір премьер қылындар деп па, президент қылып па. Менің мақсатым бір саяси күш құрып, Назарбаевтың жүйесін жығу. Осы анық нақты. Onun тәсілдері бар, я мен оны жариялап жатырмын. Өкінішке орай жанағындай әрине мен алыс болғаннан кейін көрші адамдар ойлайды, міне қасымызда Жанболат бар ғой, қасымызда мынау бар ғой деп, я алыстан көре не тек деп, я. Ол болмайтыныз. Мынау қысқаша айтып кетейін, мынау мысалы кешегі мынау халық таңдау партиясының дау болды ғой 22 желтоқсан күні, 24 желтоқсан күні мен Нұржан Мұхамедовке әңгімені шақырып, я бетімізді ашып алдық, я. Мен оны қашанда сен осындайсың, мындайсың деген жоқпын. Ол өзі жаңағы сатып жер мені, сатты, идеяны сатты, тек жеке басында емес, бұл идея, мына идея халық таңдау партияның туын көтеріп, осы туын астына халықты біріктіріп, ол бір күндік емес, тағы да қайталайым, я, жаңағы 21-ші желтоқсан күні бір басылымды керек еді. Мінекей, бүгін де, ертең де, бір айдан кейін де бұл тема актуальды болатын еді, я, бұл көтеріле береді. Мысалы, мынау қолды біз 1 миллион қылып жинап, АҚШ президентіне жеткізсек, я, бұл үлкен не болар еді, нәтиже болар еді. Бұл жұмысты қоймауымыз керек, я. Мінекей, бұлары маған жалап жапты, жаңағы мен Ержан Тұрғынбай КМБ-ның агенті деп, я, сондай мен оны шақырдым, дәлел дедім. Дәлел деген жоқ, Құран қолға ұстап алдады, өтірік айтты, бәрі ашық болды, я, жаңағы анықталды, әшкереленіп қалды. Одан кейін мен дүндер жасадым. Басқа азаматтар жаңағы халықтың партияның жаңағы штабында қатысқан ағаларым мен жаңағы бірге жұмыс бастаған мынау кім Нұржан Мұхамедов қасындағы екі жігіттер маған жала жауып жатыр. Қандай болған шындықты айтып беріңдер, көріңдер ғой деп. Мен соларға дүндер жасадым, бірақ олар да қандай себеп екенін білмеймін. Я, Нұржанды қолдап кетті де, маған жала жапты. Олар ойлады, я, мен қазір олар бәрі жабылып, мені жала жауып, солай маған қарсы жұмыс жасаса, халық соларға сеніп қалады деп. Кәдімгідей бұл троллдер сияқты жабылып, я, тек қана мынау топ емес, я, сырттан адамдар қосылды. Мен бұл жөнінде нақты қазір көрсетемін, бәрін әшкерлеп беремін. Бұлардың істерін, бұлардың арттарында тұрған азаматтардың істерін де әшкерлеп беремін. Бұл ойлап қалмаңдар тағы да мынау кегін алайын деп жатыр, е басқа деп. Жоқ, мына идеяны біз сақтап қалуымыз керек, халықтың да партияның жаңағы жұмысын, туын алаяқтарға беру болмайды. Мысалы қараңыздаршы, олар айтып жатыр, Ержан керек жоқ, өзіміз жасаймыз деп, е жұмысты. Не болды аяғы? Аяғы мен айтқандай бәрі болды. Бәрі ол жақта жұмыс жасатуға бермейді. Ол былай да түсінікті ғой енді, ол жерде кішкентай логиканың кішкентай болсын түсінікті. Иә, кім басқарам десе де басқарғызбайды, қамап тастайды. Міне қамап тастады. Қояншықтар Ержан қамады дейді, мен оны қалай қамаймын, иә. КМБ не үшін қамады оны? Анау кезінде кімді көше партияның ба, ДВК-ны қолдаймын деген ба, сол үшін Нұржанды қамап тастапты. Иә, мен оған ешқандай жамандық тілемеймін Нұржанға. Аман есен шықсын, иә, бес баланың әкесі. Мен оған таза аяп, иә, чектілік танытып, благородство дейді, иә, айттым, Нұржан, сен қоя ғой, мына істі жаңағы ертең қарабет болып қаласың дедім, иә. Мына халықты алдап, алысқа бара алмайсың, енді бір рет алдайсың, екі рет алдайсың, үш рет, иә, бәрі шығып қалады. Сондықтан халықты алдамай, тыныш өзің жүрсің ба, бұрынғы шаруамен сонымен жүре бер. Бұл іс сенің ісің емес, сенің дәрежең емес, иә, ренжімесін, мысалы, Нұржан, иә, біздің әрқайсымыздың дәрежеміз бар. Менің де мысалы бір сауатым, білімім шектеулі. Нұржандық енді мынау, мен мынау партияны көтеріп жатырмын, мен бұл жерде өзім білімім, тәжірибем жеткілікті, сол себепті мен өзіме сеніп сөйлеп жатырмын. Нұржан ісі емес, ол жаңағы бес шақты чаттар ашып алды, біреуі де істемейді.
қазір жабылды. Жабылады. Я себебі ол жерден ештеңе жасауға болмайды. Олардың өздерінің бір біз келіскен шаруасы бар, соны тындыру керек еді. Болды. Сол жаңа халық өзі жинала беретінеді. Олар өздеріне керек емес жүкті алды да, жаңағы менменшілдікке салынып кетті ме, бір анау ақша түсіп атты, соған қызығып кетті ме. Енді бірақ мен бұла көріп тұрмын, КМБ-ның да жұмысы бар. Бұл жөнінде мен тағы да анық бәрін көрсетемін, мен ешқашан да жай сөзбен сөйлетпеймін, дәлелмен бәрін көрсетіп беремін, өтіріктерін жаңағы несін. Міне қазір бір де чаты жоқ, ешқандай жұмыс жүргізіп отқан жоқ, жаңағы 3-4 бала бар, шулат-шулатты да, мына бурев стаканы жасады тағы шулатып, бір болды. Бұл жұмыс өте маңызды жұмыс. Мына жүйемен күресу. Жүйені жығу үшін мына үлкен ұйым болу керек. Ол ұйымның мүшелерінің санасы мына Карим Масимовтың және де президент әкімшілігінің жұмыс жасап жатқан азаматтардан биік болу керек. Асып кету керек. Біздің ақылымыз, санамыз. Басқаша болмайды. Былай наубум жаңағы байкот, иә байкот деп бір жаңағы жүріп мамай 20 шақты амонын қоршалып, иә кет Назарбаев анау мынау деп, ол далбаса әңгіме. Иә халықты көтеру керек, толық хайп жасау емес, мынау халық таңдау партияны осын жоспарлады. Бәріңіз көрдіңіздер, бүкіл Қазақстан аймақтарынан мына арыз толтырыла басталды. Бірақ жаңағы сатқындар және де арандатушының жұмыстарынан кесірінен тоқтап қалды. Мен мынау сайлауды күттім, ешқандай дау жасатқан жоқпын. Тағы да бұл жерде керек емес артық сөз. Мінекей адамдар сайлауға дайындалды. Мен айттым, 10 қаңтарда ештеңе болмайды деп, қалай айтқандай солай болды. Тағы да мақтанған емес, бұл жерде мен ешқандай бала шығатқан жоқ, мен бақсы емеспін. Көрініп тұр. Логиканы қосқанда қалай болатынын солай көрінді. Міне Назарбаев тағы да ие болды. Не себептікі мен айттым. Қалай жұмыс жасауға болатын, алда әлі талай эфир жасаймын, жұмыс жасатамыз. Осы әзірше. Хош, сау болыңыздар, құрметті достар.